Бәріңе сәлем. Ұлыбритания дүкендерінің бірінде Әзербайжан халықаралық банкінің бұрынғы басшысы Джахангир Хаджиевтің әйелі Замира Хаджиева, мына кісі 16 миллион фунт стерлингке зат сатып алып, басы дауға қалыпты. Оның Қазақстанға қандай қатысы бар дейсіз ғой? Онда естеріңізге салайын, Қазақстан зейнетақы қоры Әзербайжан халықаралық банкінің құнды қағаздарына 250 миллион ақш долларын салған соң, банк банкрот деп жарияланған еді. Енді желіде көбі Фатима Хусайноваға ұқсап, қазақстандықтардың зейнетақысы Лондонда шалқып жүр деп ашуланып отыр. Нұржан Шамдығұлы да біздің басшыларда сана жоқ екен, әркімге бір жем болдық қой деп жазып жатыр. Лаура Түспекова болса, зейнетақы қорындағы ақшаны қалай жарату керек екен банкирдің әйелі жақсы біледі екен деп әзілдеп қояды. Төре Голдштейн де қалыспай, біздің зейнеткерлер үшін Қазақстан билігінен гөрі Ұлыбритания шенеуніктері көбірек жақсылық жасаған сияқты деген ойын айтыпты. Сонымен бүгінге осы. Азаттықтың желдегі парақшаларына лайктарыңызды аямаңыздар. Келесі кездескенше.